Бір деревняда кішкентай қыз бала тұрыпты. Ол өзі сондай сүйкімді екен. Тіпті бүкіл әлемде бұдан әйбат бала болмапты. Анасы оның жанындай жақсы көріпті. Ал әжесі одан да көрі аялапты. Немересінің туған күнде әжесі оған қызыл телпек сыйлапты. Кішкентай қыз жап-жаңа әдемі телпегін басынан тастамай киіп жүретін болғандықтан, оны қызыл телпек деп атап кеткен. Әне, қызыл телпек келе жатыр. Қызыл телпек келе жатыр. Қызыл телпек, сен үйге келші. Мына күлшемен бір құмыра майды әзірлеп қойдым. Соны әжеңе апарып беріп, денсаулығын біліп қайтсаң жақсы болар еді. Жарайды. Мен қазір дайындалып, әжеме барып қайтайын. Ай, алақай, жақсы болды ғой. Әжеме деревняға барамын. Қызыл телпек осылайша жолға шығып, орман ішінде келе жатады. Бір кезде қарсы алдынан қасқыр жолығады. Қап, мына қызды жеп қояр едім әбә. Ана отын кесіп жүрген отыншылар болмаса, енді өзінен жөн сұрайын. Кішкентай қыз, қайда барасың өзің? Әжеме бара жатырмын. Оған апам пісірген мына күлше нан мен бір құмыра майды апарып беремін. Әжем қайда тұрады? Әжем өте алыста тұрады. Анау диірменнің ар жағындағы деревняның шеткі үйінде тұрады. Жарайды, онда мен де сенің әжеңе барып шығайын. Мен мына жолмен жүрейін, сен анау соқпақпен кет. Қайсымыз бұрын барар екенбіз? Қасқыр осыны айтып, ең төте жолмен барынша жорта жөнеледі. Ал қызыл телпек болса, асықпай, бұраң жолмен аяңдай береді. Жолшыбай әлсін-әлсін тоқтап, гүл тереді. Қызыл телпек болса, әлі диірменге жетіп үлгермеген екен. Ал мен төте жолмен лезде кемпірдің үйіне жеттім. Енді осы үй болар. Есігін қағайын. Бұл кім есік қағып тұрған? Бұл мен, немереңіз қызыл телпекпін. Мен сізге қонаққа келдім. Күлше нан мен бір құмыра май әкелдім. Айналайын, кішкентай қызым. Қызыл телпегім екенсің ғой. Әжең науқастанып жатыр. Жіпті тартып қалсаң, есіктің ілгегі ашылады. Кір, кіре ғой қалқам. 3 күн бойы нәр татқан жоқ едім. Әбден ашықтым. Мына кемпірді бас салып, бір-ақ жұтып алайын. Содан кейін кемпірдің төсегіне жатып, қызыл телпектің келуін күтемін. Болған? Бұл әжемнің өзі болар. Суық тиіп дауысы қарлығып қалған ғой. Бұл мен, немереңізбін. Қызыл телпекпін. Сізге күлше нан мен бір құмыра май әкелдім. Айналайын, ауырып жатырмын. Жіпті тартып қалсаң, есіктің ілгегі ашылады. Кір, кіре ғой. Сен құмыраны сандықтың үстіне қой да, өзің менің қасыма жата қойшы, қарағым. Әбден шаршадың ғой, кел, келе ғой. Қазір, әже, қазір. Қасыңа жатамын. Әже-ау, қолыңыз неге осынша үлкен? Сені қаттырақ құшақтау үшін, балам. Әже-ау, әже, құлағыңыз неге осынша үлкен? Жақсырақ есту үшін, балам. Әже, көзіңіз неге осынша үлкен? Жақсырақ көру үшін, балақай. Әже, тісіңіз неге осынша ірі? Сені тезірек жалмау үшін, балам. Ә деген шақ залым қасқыр оны бас салып, басындағы телпегімен қоса қылғытып салды. Алайда қыздың бақытына қарай дәл осы кезде үй тұсынан иықтарында балталары бар отыншылар өтіп бара жатыр еді. Олар айқай-шуды естіп үйге жүгіріп келіп те қасқырды өлтіріп, дереу оның қарнын